Сәлем достар, баршаларыңызға. Бүгін сіздерге жаңа база арқылы еп жабуды көрсететін боламын. Ең алдымен мен каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Сіздер ескі база арқылы өздеріңіздің отчеттарыңызды тапсырып алсаңыздар болады. Егер де жаңа база арқылы тапсыра алмасаңыздар, тапсырған отчеттарыңыз осы новый базада шығып тұру керек. Ары қарай біз енді налоговый заявлениеге, прекращениеге жіберетін боламыз. 29-ші форманы таңдап. Ол үшін подать документы таңдайсыздар, үшінші страницаны таңдайсыздар. Осы жерде налоговое заявление прекращения деятельности деп тұрады. Соған кірген кезде подать дегенді таңдайсыздар. Сіздер ликвидационный отчеттарыңыз осы жаңа кабинетте шығып тұрса, осылай сіздерге стадия таңдауға мүмкіндік береді. Сіздердің өздеріңіздің режимдеріңізге байланысты стадия таңдап аласыздар. Ары қарай далее деп екінші страницаға өтесіздер. Бұл жерде екінші страницада ең алдымен сіздерде кассовый аппараттарыңыз снять етілген болу керек. Соны егерде кассовый аппараттарыңыз снять етілсе, ана жерге соны PDF форматқа сохранить етіп қоясыздар. Ары қарай осы налоговое заявление снятие с учета деген жерге тіркеп қоясыздар PDF форматтағы файлдарыңызды. Енді келесіде бізде алдыңғы ИП жабуға жіберіп жатқандай, біз КБК номерлерді жазатын едік қой, 101, 202 деген сияқты. Сол КБК номерлеріңізді осы жерге жазып шығасыздар. Ең алдымен 101, 202 EPN налогтарыңызды жазасыздар, иә? КБК номер жазсаңыздар, сіздерге осылай шығарып беретін болады. Одан кейін 103, 101 соцналог жазасыздар. Келесіде поступление социальных отчислений 902, 101 деген таңдайсыздар. Осылай барлығын жазып болғаннан кейін добавить деген болады ғой астында. 5-еуін, 6-еуін жазасыздар, өздеріңіздің салған ипларыңызға салған КБК номердегі. Осы жерге жазып шығасыздар. Пенсионка, ОПВР, социальное отчисление, медстраховка барлығын жазып боласыздар, иә? Одан кейін далее дегенді таңдайсыздар. Бұл жерге екі жерге де галочка қойып шығасыздар. Мен таныстым деген сияқты. Сосын государственный органы деген жерге бұл жерде автоматически шығарып береді сіздерге. Әрі қарай сформировать дегенді таңдайсыздар. Әрі қарай бұл жерде сіздердің отчеттарыңыз тексеріп жатыр. Кішкене күте тұрасыздар. Міне күтіп болған соң осылай шығады сіздерде. Ана жақта сіздердің тапсырған отчеттарыңыз шығады. Міне біздің жіберген қазіргі отчетымыз осылай шығып тұрады. Көріп алсаңыздар болады. Міне бұрынғыдай шықты. Енді подписаться и отправить деген бөлімді басасыздар. ЭЦП ключтарыңызбен қол қойып жібересіздер осы жерде. Мне документы отправлено деп тұр. Сіздердің заявкаларыңыз кетті. Енді оны налоговое заявление бөліміне барасыздар. Міне сіздердің жіберген нелеріңіз тұрады, прекращениеге жіберген заявлениелеріңіз тұрады. В обработке де тұр. Енді ипларыңыздыңқы 15-20 күн арасында жабылатын болады. Осылай печать етіп формандағыны алып алсаңыздар болады, өздеріңіздің жіберген заявлениелеріңізді.